Елордадағы әртестерімізге рахмет. Қымбатты көрермен, таңшолпанды ары қарай Алматыдан жалғастырамыз. Бүгін біз қазақ эстрадасындағы жарасымды жұп, жүрген жерін шаттық пен қуанышқа бөлеп жүретін Бүркіт және Аишамен сұхбаттасамыз. Қайырлы таң, қош көрдік өздеріңізді. Қайырлы таң. Ассаламу алейкум. Қал жағдайларыңыз жақсы ма? Жақсы, бәрі керемет, тамаша. Сіздерді көргенімізге біз де қуаныштымыз. Енді ренжімеңіздер, ерте оятып алдық. Жалпы сіздерге тыңдармандарыңыз көптеген пікірлерін білдіріп жатады. Сіздер Қазақстандағы ең керемет жұпсыздар. Сіздер адамдарды қуантатын жұпсыздар деп мақтауларын айтып жазып жатады. Жалпы осындай сөздер сіздерді шабыттандыра ма? Әрине шабыттандырады. Өйткені біздің әр жасаған еңбегіміз осы қарапайым халыққа арналады. Сондықтан да біз халық үшін ән жазамыз, халық үшін ән саламыз. Оған баға беретін адам болмаса қайтесің. Сондықтан да бұның барлығы осы өзіміздің көрерменіміз үшін, тыңдарманымыз үшін. Бүркіт жалғыз өзі сахнада жүргенде танымал болғанмен аса елдің ықыласына бөлене қойған жоқ. Тек Аишамен қосылып ән шырқай бастаған кезде ғана жұлдызы жарқырай түсті деген пікір бар. Бұған не дейсіз? Бұл да енді көпшіліктің пікірі. Онымен келіспеймін, өйткені мен есімде осы Республика сарайында біз қанша концерттер болған кезде, ол 2005-2003-тен бастап, 2003 жылдан бастап қаншама концерттер болды. Соның кезде ең ырғақты әндерден бастаған мен деп ойлаймын. Менің әндерім осы халықты көтеретін, бірақ ол кездері мен орысша әндер айтатын көбінесе. Орысша әндер 2010 жылға дейін. Сонан кейін 2007-2006 қаншама концерттер болды осы Республика сарайында. Әрқашанда мен халықты жақсы көтеретін, халықтың есінде. Сондықтан да мен тойларға да көп шақыратын, концерттерге де көп шақыратын, мен жақсы жұмыс істейтін. Дегенмен Аиша ханым қасыңызға келгеннен кейін одан да мықтырақ болған сияқтысыз. В другом виде, да? С другой стороны его или просто люди увидели? Қазір енді Айша келіп, қосылғалы бері сәнімді келтіріп дегендей жаңағы ерекше көзқараспен, өйткені екі жақтан да мысалға тыңдармандарды екі жақтан көбейтті. Мысалға Айшаны жақсы көретін қыз келіншектер бар, олар да қосылды. Мысалға ол бұрын мені тыңдамайтын, енді әркімнің өзінің, әр әншінің өзінің тыңдарманы бар ғой, сондықтан да олар Бүркітті де тыңдайды болды деп сондай да пікірлерді естіп жаттым. Айшамен бірге біреу Айша үшін бізді тыңдайды, біреу мен үшін бізді тыңдайды деген сияқты. Екі бөліп алдық та, екі жақтан армиямызды жинап алдық. Сахнадағы Айша ханымның биі керемет. Жеңгеміз негізі кәсіби биші екенін білеміз. Бірақ Бүркіт мырза, сіз де қалыспайсыз. Бұрыннан жақсы билейтін бе едіңіз, әлде Айша ханымнан үйрендіңіз бе? Жоқ, мен бұрын мүлдем билей алмайтынмын. Қалжында отырсыз ба? Қазір де билей алмаймын мен. Инстаграмда айтыласың ба? Иә. Ол инстаграмда ол әшейін ғой. Оны үйрену үшін мен жарты сағат жаңағы ол видеоны түсіру үшін жарты сағат үйренемін. Ол маған көрсетеді, былай істе, былай істе. Демек сіз жақсы шәкіртсіз ғой. Шәкірт мүмкін жақсы шығар. Өйткені бұған дейін таңшолпан бағдарламасына сіздер сұхбат бергенде біздер жүргізушілер сіздермен биледік. Бірақ дәл сіз сияқты мен билей алмадым. Ол енді бастысы ұялмау керек. Айбек еш нәрседен қорықпайды және қысылмайды. Басқалардың ол туралы не ойлайтыны маңызды емес, өзінен аған дүниені жасайды. Мен оған арнайы бүйірмесіне барып бірге үйренуді ұсындым, бірақ әзірге келіспей жүр. Бірақ келіспей жүр бұл кісі, уақыт болмай жатыр. Ой, просто не хочет. Жақсы, Айша, сіз отбасылық құндылықтарды жоғары қоятын шығарсыз. Сізден жаңадан тұрмыс құрған қыздарға бір ақыл кеңес болсын, отбасылық өмірде қандай қателіктерге бой алдыруға болмайды? Ну, я не могу, конечно, сказать, что у нас... Біздің отбасылық өмірдегі тәжірибеміз аса көп деп айта алмаймын. Бір білерім, шынайы махаббатты сақтап қалу үшін де еңбектену қажет, және оны әркім өзінен бастаған жөн. Сосын екінші жартысын бар болмысымен қабылдау керек. Басқаға кінә арту қашанда оңай. Негізі бәрі өзімізге байланысты. Бастысы жарына бой ұсыну. Слушаться мужа нужно. Әнші болған соң үнемі шығармашылық ізденісте жүру керек, жаңа туындылар мен тыңдарманды қуанту керек. Алдағы шығармашылық жоспарларыңыз туралы айтып берсеңіздер. Енді Құдай қаласа осы жақында ғана бір ән таптық. Ол
өзіміздің Қазақстандық 85 карат деген музыкалық топ бар. Солардың бір әнін ұнатып қалдық. Солармен бірге қазір бір осында бір жоба жасайын деп жатырмыз. Жақсы ән шығып жатыр. Атты көздерің деп. Құда қаласы сол бейне баян түсіріп, әнді жазғызып, сол күзге қарай шығарамыз Құда қаласа. Және де енді ол тек қана жалғыз бір бейне баянмен тоқталып қалмаймыз. Осы күзде Республика сарайында өзіміздің жеке шығармашылық кешімізді өткізейін деп жатырмыз. Біздің жеке кешіміз бір өзгеше болады деп ойлаймын. Мен мысалға жаңағы қазір домбыраны қолға алып жатырмын. Құда қаласа домбырамен бір бөлім болады. Таза домбыра термемен шығамыз. Соның кейін екінші бөлім осы Айшамен бірге жақсы жандыратын ырғақты әндермен өзіміздің әндерімізді жаңағы халыққа сөйлейміз. Тағы да бір бөлім осы мүмкін ол тек қана ой, әшін жоспар. Мүмкін осы кішкентай кезімізден тыңдап келе жатқан Виктор Цой бар жаңағы ДДТ деген талай әншілердің осы әндерін мүмкін бір бөлім қылып таза жанды дауыспен шығарғым келіп отыр. Бір бөлім ретінде. Сонда бір микс болайын деп тұрды. Бұйыртса күзде Бүркіт пен Айшаның концерті керемет болып өтейін деп жатқан сияқты. Құдай қаласа, бірақ енді оны көреміз енді. Ол жан жақтан сұраймын. Ақылдасам. Енді келесі сұрақты Айбек мырза өзіңізге қоймас бұрын, мына бір бейне үзікке назар аударсақ. Әскердегі Айбекті көрген кейбір тыңдармандарымыз қазіргі Айбекке Бүркітке мүлдем ұқсамайды дейді. Неге? Енді мен өзімді танып тұрмын ғой, енді бұл мен өзім екенімді білемін. Мен де мүлдем ұқсатпадым. Сіздің жас кезіңізде мүлдем басқа адам, қазір мүлдем басқа. Ол енді мына жерде 20-дағы баламның 20 жаста әскери бөлімде жүріп, жаңағы өзіміздің әндерімізді айтамын. Жаңа айтып отырмын ғой, Цойдың әндеріне құсас әндер шығарады. Бұл өзімнің әнімді айтып отырмын. Сондықтан да енді кішкене толған шығармын. Қазір отбасылық адаммын. Әншіліктен бөлек сіз кинопродюсерсіз. Осы кезге дейін бірнеше кино жобаны жүзеге асырып, үлкен экрандарға шығардыңыз. Сол жобаларыңыздың нәтижесі қалай болды? Осы бағыттағы жұмыстар жалғасын таба ма алдағы уақытта? Биыл шығардық қой. Супер агенті деген киномыз жарыққа шықты. Үлкен экрандардан өте жақсы болды. Ол алдыңғы екі кинодан да жақсы болды. Ол алдыңғы жаңағы киномыз «Загадай желание» ол былай орташа болды. Мынау енді супер агент жақсы өтті. Өйткені бұл енді ерекше бір енді барған сайын тәжірибе жинап келе жатырмыз. Сондықтан да үйреніп келе жатырмыз. Халыққа мысалға не керек, соны ұсынып жатырмыз деген сияқты. Бұл супер агенті енді халықтың көңілінен біраз шықты. Бюджет ақталды ма? Бюджет ақталды, иә. Но не только продюсер, но и режиссер. Режиссер, продюсер, актер екенінде айтуыңыз керек, иә? Көпшілік Бүркітті қаржылық мәселені шешетін продюсер деп қана қабылдайды. Негізі ол режиссер әрі актер. Сегіз қырлы бір сырлы азамат. Жалпы Бүркітке өте үлкен жауапкершілік жүктелген. Фильмді түсіріп болған соңда монтаж, дыбыстау, әнмен әрлеу жұмыстарын араласады. Көмекшілері бар әрине, бірақ бәрін өзі қадағалайды. Өзіңді өзің мақтағандай ғой. Айту керек. Енді Аллаға шүкір. Осы, иә, үлкен рахмет сізге. Сіз жақтамасаңыз кім жақтайды мені? Енді Құда қаласа, ары қарай бұл жерде тоқтамаймыз. Өйткені мен бекерден бекер тәжірибе жинап жатқан жоқпын, үйреніп жатқан жоқпын. Бұл киноға мен 2005 жылдан бері қызығып жүретінмін. Осы кино түсірсем екен деп. Ол кезде бірақ мынау цифровой деген жоқ. Ол кезде тек қана кинопленкамен түсіретін. Кинопленкамен түсіру үшін жаңағы бір жарты миллиондай ақш доллар керек, қаражат керек. Ол кезде ойладым, ондай ақшаны қайдан табамыз деп. Қазір енді техниканың барлығы бар.
қазір кішкене өзгерді, кішкене барлығы жеңіл болды. Сондықтан да қазір енді ондай мұрша бар, жағдай бар. Сөйтіп, кішкене-кішкене үйістіп үйреніп келе жатырмыз. Құда қалса, енді келесі туындымыз, келесі жылы түсіреміз, бұйыртып жатса. Қандай жанрда? Енді осы жанрды ары қарай жалғастырамыз. Мен жақсы көремін осы комедия мен экшенді араластыру. Байып те бар ішінде. Енді мен бәрі айтып жатыр, енді жақсы ойнап шықтың өзің деп. Бірақ енді мен осындай бір период болады екен. Өзіңді өзің сезесің. Қашан жақсы ойнайсың? Мысалға бір 10 жыл бұрын мен жаңағы бір нақты бір сезім болған жоқ. Мен ойнап шыға аламын. Мен 100% жақсы ойнап шыға аламын деп. Қазір сондай сезім бар. Сезім пайда болды осы соңғы жылдар. Сондай сезім келеді деп. Сол кезде ғана жаңағы өзіңді өзің сахнада, площадкада жаңағы өзіңді жақсы ұстайды екенсің. Бүркіт Мырза, Айша ханым, бүгін сіздерге көптен көп рахмет. Арнайы уақыттарыңызды бөліп, Таңшолпанға сұхбат бергендеріңіз үшін алғысымыз шексіз. Әрдайым абыройдың биігінен жарқырап көріне беріңіздер. Біз енді осы өзіміздің көрерменіміз бар. Өзіміздің нақты жақсы көретін тыңдарманымыз, көрерменіміз, сондықтан да осы көрермендерімізге сіздердің бағдарламаларыңыз арқылы өз рахметімізді, өз алғысымызды айтып қалайық деп жатырмыз. Сондықтан да тыңдармандарымызға көп рахмет. Бізді осылай құрметтеп, әлпештеп, өз алақандарыңызда ұстап жүргендеріңізге, біздің әндерімізді, біздің шығармашылығымызды тыңдап, құрметтеп, баға беріп жүргендеріңізге көп-көп рахмет сіздер. Сіздерге де көп рахмет. Қымбатты көрермен, біз эстрадамыздағы жарасымды жұптардың бірі де бірегейі, жүрген жерін шаттық пен қуанышқа бөліп жүретін Бүркіт және Айша ханыммен әңгіме өрбіттік. Ұлттық арнадан алыстап кетпеңіздер.